Быйылдан бастап Астананың тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласы сандық жүйеге көшеді. Қанатқақты жоба тек елорда емес, еліміздің барлық өңірін қамтиды. Бірыңғай ақпараттық жүйе бойынша әр пәтер жаңа есептегіш құралмен жабдықталады. Сөйтіп тұтынылатын жылу, электр, су көлемі үнемделіп, мөлшеріне талдау жасалады. Сондай-ақ кибер қауіпсіздік, медицина, қоғамдық тәртіп, көлік секілді сан салада смарт технологиялар енгізіледі. Сандық жүйенің маңызы Нұр Отан партиясының сарапшылық талқылауында қаузалды. На сегодняшний день тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласын сандық жүйеге көшіру мақсатымен барлық әкімдікпен бірігіп 16 аймақтық жол картасына қол қойылды. Жыл соңына дейін бірыңғай жүйеге 15 мыңнан астам пәтер қосылады. Жобаға 50-ден астам басқару компаниясы мен 60-ға жуық табиғи монополияр субъектісі қатысады.